Tamаша, қосылды. Ерге ассалаумағалейкум. Алейкум ассалам. Қалайсыңдар, Сәкен? Жақсысыңдар ма? Жақсы, өздеріңіз қалайсыздар? Аллаға шүкір. Мынау үйге жете алмай қалдым, жұмысқа да жете алмай қалдым. Сол екі ортада бір балалардың мүшәйрасы өткен облыстық облыстық дарын орталығында. Соған келіп, соны сараптап 5-ке дейін бітіріп тастаймыз, 4:30-ға дейін деп жоспарлағанбыз. оған Zoom арқылы, конференция арқылы болғаннан кейін кедергілері бар, байланыстың нашарлығы бар, кейбір ауылдарда сет тартпайды деген. Сонымен кешігіп сол енді бітірдік қой осы кезде. Бітіріп сол жақтан несін сұрап алып отырып бір бөлмесін. Жақсы, онау бағанада сұхбат барысында сұхбатқа келген қонақтарға айтып жатырмын ғой. Онлайн сұхбаттың бір жақсы жері, ұялы телефоныңмен жақсы ұстайтын интернетің болса болды екен, кез келген жермен сөйлесе бересің деп. Ереке, мынау енді түсіндіріп кетейін, бізде Жас Лайф 2020 Инстаграм парақшасы, көптеген оқырмандар бар бұл жерде. Мынау Алматы қаласында менің ойым деген жоба болып жатыр. Сол жерде өзім секілді, сіз секілді орта буын тұлғалардың, былай айтқанда, ой пікірлерін жастарға ұсыну. Сондықтан да мына оқырманға таныстырып кетейін. Бүгін бізде эфирде қонақта сыр өңірі, жыр өңірінің тумасы, ұстаз, ақын, айтыскер ақын, айтыскерлер мен жыршы термешілер одағының мүшесі Ержеңіс Тастыбай ұлы Әбдиев қонақта. Ереке, қош келдіңіз. Рахмет. Енді сұхбатымызды бастайық бірден. Жаңа өзіңіз айтып жатсыз, мүшәйра деп, ұстаздығыңыз басым ба, ақындығыңыз басым ба қазіргі таңда? Осы сұрақты бұған дейін де қойып жүр. Мен жауап беріп те үйреніп қалдым, бірақ қоймаса екен деген сұрақтарымның кәдімгі бірінші номері. Бұл жаңағы әкеңді жақсы көресің бе, анаңды жақсы көресің бе деген сияқты естіледі да енді. Егер екеуі ұстаздықты да, ақындықты да жақсы көрген адам үшін қойылса, солай көрінетін сияқты. Енді біз оны екеуін екі бөлек ұғым ретінде қарағанменен бір-біріне тікелей байланысып жатқан дүние ғой негізінде. Осы ақындардың барлығы, оның ішінде айтыскерлер міндетті түрде сахнада ғана жүрмейді, сахнаның сыртында ол ұстаздықпен де айналысады. Әр айтыскер өзінің артында ізбасарым қалса екен деп жүрген жерінен бір өлеңге талабы бар баланы іздеп жүреді. Сондықтан ақындарды да ұстаз ретінде қабылдауға болады. Ал енді ұстаздардың ішінде ұстаздар кәдімгі математика пәні деп алайықшы, өзімнің мамандығым бойынша. Математиканың өзі өлеңге тікелей қатысы бар нәрсе. Математиканың жүрмейтін жері жоқ. Оның ішінде біздің мына поэзиямыз бар, басқа бар, өлеңнің құрылысы бар, буынның саны бар, бунақтың үндесуі бар деген сияқты. Оның барлығы байқасақ тұнып тұрған математика. Сондықтан бұл екеуі екі бөлек дүние деп ойламаймын. Мен үшін барлығы бір тұтас дүние сияқты көрінеді. Жақсы, рахмет. Айтыс қазақтың төл өнері. Және ұстаздықта бұл қазаққа ең бірінші керекті мамандықтың бірегейде. Соңғы айтысыңыз қашан болды? Сіз қатысқан? Соңғы айтысым кеше ғана, осыдан тура бір апта бұрын Жамбыл облысының Талас ауданында, Қаратау қаласында республикалық аймақтық айтыс өтті. Ең соңғы айтысым сол. Қатысып осы сыр өңіріне енді келіп атқан жайым бар осы кезде. Тамаша. Жаңа айтып жатырмын ғой, айтыс қазақтың төл өнері деп. Бүгінгі тақырыпта сол ұлттық құндылық ретінде болады, ұлттық құндылық төңірегінде болады. Айтыстан басқа ұлттық құндылыққа не қосасыз өзіңіз? Енді әрбір жалпы сіздің түсіңіздегі ұлттық құндылық дегеніміз? Енді әрбір өзім қазақпын деп, ұлтымды ұлтшыл демей ақ қояйық, ұлтжандымын деп есептейтін әрбір адам өзінің ұлттық құндылықтарын жақсы біледі, жақсы қадірлейді, бағалайды деп ойлаймын. Оның бірі айтыс болса, ол айтыс секілді қазақтың байырғы заманнан бері келе жатқан
қаншама құндылықтары бар. Ол біздің өзіміздің салт дәстүріміз, бұрын бабамыздан келе жатқан күнделікті тұрмыс салты. Азанда таңертең ерте тұрып, малды өріске шығарып, оны кешкі малды өрістен алып келгенге дейінгі, одан кейінгі Қараш үйдің қасындағы қазақы оюлары, ойындары, ою өрнектері, қара үйдің ішіндегі жөн жоралғылар, баланың өмірге келуі, шілдехана, бесік той, тұсаукесер, қыз болса ұзатып, бала болса үйлендіріп, құда түсу, осының барлығы біздің байырғы келе жатқан құндылықтарымыз деп есептеймін. Жаңа өзіңіз айтқан ұлтшыл мен ұлтжандының айырмашылығы бар ма? Енді ұлтшыл деген енді өзінің ұлтын ғана сүйіп, басқа ұлттарға қырынан қарап, өзінің ұлтын басқа ұлттан артық көру. Мәселен, енді біздің қазақ ондай емес деп ойлаймын, бірақ жаңағы расизм деген бар ғой, енді расизм деген термин бар ғой, нәсілшілдік. Енді ұлтшылдықтың ары қарай асқынуы осы нәсілшілдікке алып барады. Сондықтан әр ұлт өзін жақсы көру керек, сүю керек, бірақ басқа ұлттан артықпын деп есептемеу керек деп ойлаймын. Мысалға, ереке мынандай бір кейде жағдайлар болып қалады. Әлеуметтік желіні сіз де пайдаланасыз, Инстаграм болсын, Фейсбук болсын, одан қалса мынау күніге жүздеген мың ақпарат шығатын YouTube каналдар бар. Сол жерде кейбірде еліміздің әр облысынан белгілі бір жағдайларға байланысты кішігірім шу шығып қалатын жағдайлар бар жаңағы. Әсіресе ер азаматтар салады ғой, қазақтар қайдасыңдар, шығыңдар, өйтеміз, бүйтеміз деген секілді. Сол қазіргі жастар кейбір жағдайларда қарабайыр, сол сіз айтқан ұлтшылдықтан шыға алмай қалып жатқан жоқ па? Қарабайыр деген сөздің астарында сызып өтейін. Толыққанды мағлұмат алмай жатып, бір өре түрегелу, болмаса біреудің жаңа айдауына жүріп кету деген секілді. Сондай мәселелер белең алып қалмай ма? Бұл енді қазіргі қоғамдағы ең өзекті мәселе. Жазылуы қиын жара болып тұрған анық. Біздің енді қай ортада жүргенде де, мүмкін айтыстың сахнасында да біздің позициямыз осы халықты тыныштығын, бет алды билікті болсын, басқа орындарды болсын жамандап тек қана көзге сүйелдей болып тұрған кемшіліктерін ғана айта беруге емес, оның кемшілік болған жағдайда оның себептері қандай, соның салдарына үңілу керек деп ойлаймын. Енді жастардың барлығы енді қызуқанды болып келеді жастар, бірақ сәл сабырмен, өзіңіз айтқандай, оның шығу төркінін сараптап деген сияқты. Мүмкін кейбір мағлұматтардың жалған болуы мүмкін. Жалған екенін кейін анықтап та жатырмыз. Соған өре түрегеліп, жаңағы көшеге шығып кетіп, төңкеріс жасап тастағысы келіп, басқа көп нәрселерге қарсы тұрып, ол бұлай емес, ол бұлай болу керек деп өзіміздің жоспарымызбен жүргіміз келді. Кейін бір жүре келе оның барлығының қате екенін, балалық екенін, аңғалдық екенін түсіндік. Енді қазіргі жастардың кейбір көрсе қызарлыққа барып, барлығын төңкеріп тастағысы келіп тұратын қызуқандылығын мен осы жастығынан, балалығынан деп ойлаймын. Енді көп оқып, көп тоқып, көп ізденсе, өздеріңіздей жастармен сұхбаттасып, жақсы жағынан ізденетін болса, жастар тек қана осы елдің бірлігіне, татулығына, ынтымағына жұмыс істейді деп ойлаймын. Жақсы, рахмет пікіріңізге. Жаңа айтып жатсыз ғой, біздің позициямыз елді тыныштыққа шақыру деп. Жалпы елдегі жағдайға айтыскер адамдар қаншалықты сын айта алады. Әр айтыста белгілі бір енді жан-жақтан жиналасыздар ғой, сіз мысалы сыр елдің намысын қорғап барасыз, тағы біреулер жан-жақтан Алматының намысын қорғап барады деген секілді. Мынау Баянауыл
Петропавл болсын, Павлодар болсын, батыс өңірінен болсын, әрқайсысы бір-бір елдің жүгін арқалап келеді. Сол кезде сол жақтағы кейбір бір кем түсіп жатқан тұстарына бір-бірлеріңізге қаншалықты сын айта аласыздар? Енді сын түзелмей, мін түзелмейді дегендей, барынша сынды жеткізуге тырысамыз. Бірақ сол сынды айту арқылы біз халықтың көтеріліп кетпеуін қадағалауымыз керек. Барынша шынайы, бірақ жұмсақ түрде жеткізуге тырысамыз. Әрине, облыс аралық айтыстар өткен кезде қарсыласымыз келген өңіріне қатысты кемшіліктерін айтатынымыз анық. Енді жоқтан бар жасамаймыз, тек бар нәрсені ғана ашып қана айтамыз. Соны ақынның қолында тұрғандай соған жүктеп тапсырма беріп, неге бұлай қылмайсың, әкімге неге осыны барып айтпайсың деген сияқты қаттырақ айтатынымыз бар. Енді ол осыдан жас кезімізде, жаңа өзіміз айтқандай, жас кезімізде көбірек айттық. Қазір енді сәл сол елдің бірлігіне, халық дұрыс түсінбей қалмасын деген пікірмен санасып, тігісін жатқызып айтып жүрміз енді. Оны жасырмайын. Және ол кездерде кішкене жастық желікте басымдау болған шығар, мен ғана айтып жатырмын, мен айта аламын деген секілді. Қазір енді бұрынғы айтыстарымның кейде бір кассетасын, бір жерлерде бір видеоларын көріп қалсам, кейбір сөздерінен ұяламын енді. Үлкен өз әкеміздей, шешеміздей кісілерді сынап, жер жебіріне жеткізіп, енді ол ақындық қуат өзі кете береді ғой, өлеңнің құдіреті сол, бірталай жерге апарып тастаған кезіміз болыпты. Ал ол адамдармен кейін таныса келе, осы ел үшін түнде ұйықтамай, күндіз отырмай, қаншама бейнет жасағандарын көріп, сонымен танысқан кезде бұрынғы артық айтып қойғанымызға өкінетін кездер болып жатады. Енді қазіргі жастарда да ондай бар деп ойлаймын. Жақсы, қазіргі жастар айтысқа шығып келе жатқан жастарда жоқ емес, бар. Мынау хабар арнасына өзіңіз көз қараңызды салып беретін шығарсыз. Айтыстар деген бар, Балғынбек ағамыздың жобасы болу керек, қателеспесем. Қазіргі жастардың айтысқа қызығушылығы қандай? Енді жастардың ішінде де айтысты жақсы көретін, жаңағы TikTok дей ма, өзір қазіргі заманға икемделген трендтер бар ғой енді. Соларға бейімделіп кеткен жастар бар, бірақ солардың ішінен айтысты жақсы көретіндер де бар, оны жасырмаймыз. Сондықтан біз мыңның ішінде бір тыңдарман болса да солар үшін жұмыс істеп, әйткенде мына айтыстың өлмеуіне барлығымыз жұмыс жасап жатырмыз. Енді айтыстарды жобасының да мақсаты сол ғой деп ойлаймын жаңағы. Эстрадада басқаға қызығушылығы мол жастарды осы айтыстар арқылы, енді айтыскерлер қазір әншілермен шығып жатыр ғой. Ақын тыңдамайды, айтысты тыңдамайды, бірақ әншіні тыңдайтын көрермендер сол арқылы айтысқа қарай ойысып кетуі мүмкін. Сол жағынан айтыстар жобасы дұрыс шығар деп ойлаймын. Және мына көрінбей жүрген жастарға бір мүмкіндік сияқты бұл. Енді сіз бір жағынан сол айтыскер ақын, елдің алдына шығып, елдің сөзін айтып жүрген айтыскер ақынсыз, екінші жағынан ұстазсыз. Қазіргі жастарға не керек деп ойлайсыз? Қазіргі жастарға не жетпей жатыр? Кейбірде мынау өзіңізде ауылдан шыққан баласы ғой, 8 өрім қамшыны өрген кезде де ортасында бір тілі болатын секілді, ұлттық кодымызды ма, әлде бір ұлттық құндылығымызды негізге алмасақ, менің ойымша қазір жастар рухани шөлдеу жүрген секілді. Осы тұрғыдан ең бірінші осы сіз секілді аға буын өкілдері жастарға не ұсыну керек деп ойлайсыз? Енді біріншіден ананың сүтіне жарыған сияқты ана тіліне жарып өсу керек сияқты бала. Ең біріншіден. Енді ол ана тілін білу үшін ауылда туылу міндетті емес. Қазір енді қалалар көбейіп жатыр, қалада халық саны, ауылдан қалаға үдере көшу бар. Сондықтан келіп жатқан өмірге жаңа ұрпақтардың көбі қаладан қазір. Бірақ енді олар ауылды көрмеді ғой деп қазақшылықтан алыстап кетуге болмайды. Біз енді мына білім саласында жүргеннен кейін ең өзекті мәселеміз қазақ әкесі де, шешесі де ауылдан шыққан қазақтар баласын біз қиналған орыс тілден қиналмасын деп орыс мектебіне, орыс класына беруге талпынып жатады.
Мен осы жағынан қатты ашынам. Енді қолым жеткен жерге, аузым жеткен жерге айтып та жатырмын. Өзімнің жақындарымның ішінде де болып қалады сондай жағдайлар. Оларды барынша сол өзіміздің ана тілімізді ұмытпай, ана тілімен ақ оқып, мектепте, қазақ мектебінде оқып ақ, өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте дегендей, қадыр айтпақшы. Өзге тілді де кейін үйрене беруге болады. Қазақ класында жүріп те үйренуге болады. Осы жағынан мен көп мән берем. Енді біздің жаңағы өзіңіз айтқандай негізгі кодымыз осы тіл, кодымыздың бірі тіл ғой енді. Ана тілімізден ажыратпасақ, біздің ұлттығымыздан ажыратпауымыз мүмкін. Сондықтан ауылдықтар енді бұл жағынан мәселе жоқ шығар. Қаладағы қалалықтар қазақ тілін бірінші орынға қою керек. Осы мәселені әлі де көтеруіміз керек деп ойлаймын. Және орыс сыныптар барлық Қазақстан, барлық өңір аудандарында да бар ғой енді. Оны біз жаба алмаспыз, бірақ қазақ мектебіне баламызды бере алатынымыз анық қой. Енді қараңызшы, Ереке, мысалға көкейіме бір сұрақ келіп отыр. Тағы да сіздің пікірді білу мақсатында. Рухани жаңғыру бағдарламасы бар, өзіміз білеміз. Біраз игі істер жасалып жатты. Осы жылы біз Абайдың 175 жылдығын атап өттік. Адамзаттың Абай атанған. Менің ойымша енді Абайды бір жыл арнау ол мемлекеттік бағдарлама болғанмен де Абайды зерттеу әлі тоқтамайды ғой. Абайды танып білудің өзі тереңде жатқан дүние. Енді егер сіз осы мәдениет саласында жоғары жақта болсаңыз, болмаса сіздің пікіріңізше келесі жылда қандай жыл деп айтуға болады? Болмаса сіз егер мәдениет министрі болған жағдайда келесі жылға қандай бір сіздің еркіңізге салсақ, келесі жылға қандай бір игі іс-шара қоятын едіңіз? Мәдениет жағынан, осы құндылық жағынан болсын, рухани бір дамыту мақсатында болсын. Сіздің ойыңызда жүрген бір тақырып бар ма осыған? Енді дәл қазір оны мұндай сұрақ қойып қалады екен деп ойлай қоймақпын. Енді біз бізде бір жылды осыған арнау кезінде болды ғой, енді ауыл жылы деген сияқты. Аздық ететін сияқты. Енді әрқайсысы өзінің орнымен ғой енді. Бірақ әр өңірге қатысты өзінің тұлғалары бар, әр облыстың мәселен. Өз тұлғаларының атын атап өту, ескі салып кеткен сара жолын насихаттау мақсатында әр өңір өзінше бір жаңа тарих беттеріне жаңа өздерінің жаңалықтарын көрсетіп отырған дұрыс деп ойлаймын. Енді жалпы мемлекет бойынша оның бәрі қадағаланады. Мәселен, мен енді сол айтыстың төңірегінде қарап отырмын. Әр өңір сол өзінен шыққан жергілікті тұлғаларын насихаттауға көңіл бөлген дұрыс деп ойлаймын. Бұл жаңағы жылға шектеп қалған ештеңе жоқ сияқты. Жақсы. Тағы бір сұрақ, мынау жаңа сіз айтып жатсыз ғой, бұндай сұрақты қояды деп ойламадым деп. Мынау сіз де енді көп кездесуде жүресіз ғой. Көбінесе сол кездесулерде қайталама сұрақтар, дайындалған сұрақтар қойылып жататын шығар. Бүгін біз еркін форматта сұхбаттасып отырғаннан кейін ол сұрақтардан кішкене алыстау болып кеттік. Мына айтыскер ақындар өздеріңіз сахнаға шығасыздар, сан мыңдаған адам отырады алдарыңызда. Талай көздер сіздерге қарап отырады. Сол кезде бір шабыттың іркіліп қалған кезі бола ма? Болмаса сондайды көріп тұрып, арқа деген түсінік бар ғой, арқасы бар екен деп айтып жатады ғой. Айтыс ақындарында сондай бар ма негізінде? Енді арқа деген, енді әр ақынның өзінің жаңағы әртістік қабілеті де болады ғой. Сахнада өзінің емін еркін ұстайды. Кейбір болмайтын қарапайым сөзді өзінің әртістік қабілетімен, сахнадағы емін еркін отыруымен, билеп отырады, біреу ойнақтап отырады деген сияқты. Өзінің қосымша артық қырларымен өзінің сөзін өткізіп жібереді. Ал кейбір мұндай әртістік қабілет жоқ кейбір ақындар қымбат саф алтындай қою сөздерін өткізе алмай қалуы мүмкін, халық сіңіре алмай қалуы мүмкін. Бірақ енді жаңағы миллиондаған болмағанмен бір мыңдаған көздің алдында отырғанда
халықтың мысы басатыны анық. Ол сахнаға шыққан кезде бір терлеп аламыз. Сол бір терлеп алғаннан кейін ары қарай шауып кететін арғымақтардай көсіліп шаба береміз. Енді сіз айтқандай жағдай басымызда талай болды. Кейде бір шумақты түйіндеп отырасың, қазір осы шумақты айтқан кезде ел гу ете қалады. Осы шумағым ең мықты шумақ деп отырасың, бірақ сол сөзің өтпей қалуы мүмкін. Сол сөзің өтпей қалса, салың суға кеткен сияқты, онан кейінгі шумақтарыңды да қорқақтап айтып, сөйтіп сондай жағдайлар болады. Кейде дайынсыз суырып салған жаңа қарсыласымның сұрағына байланысты берген жауап бір қарапайым ғана көрінуі мүмкін. Сол халыққа өтіп кетіп, одан кейінгі шумақтарыңмен әсерленіп, шабыттанып, шабыт үстіне шабыт қосып отыратын кездер болады. Бірақ бәрібір айтыскерлер үшін залда халықтың нөпірінің көп болғаны пайдалы. Оны біз талай тәжірибеден өткіздік. Кеше енді Қаратау қаласында өткен айтыста көрерменсіз өтті. Көрермен болғанда бір 30 шақты орын ғана бөлінді. 500 адамдық зал, бірақ 30 орын ғана қойылған. Алдыңғы қатарда сол 30 орынға ғана отырды. Ар жағында 7 жюри қазылар алқасы болды. Басқа залда көрермен жоқ. Қалғаны өзіміздің қатысушы айтыскерлер. Енді ана бүкіл зал толып тұрған кезде ғана халықтың ықыласы, қошеметі, қол соққаны білініп отырады ғой. Қол соққан сайын ақынның шабыты шыңдала түседі. Енді анадай жерде халықтың өкілі көп болмағаннан кейін қошеметтің бар жоғы білінбейді. Бір қабырғаға айтып жатқан сияқты көруі мүмкін. Сол кезде кәдімгідей бір жалғызсырау, сөзімнің қадірі түсіп бара жатқан сияқты деген сияқты бір сезім болады. Бірақ енді ол таспаға түсіріліп, сөйтіп таратылатын шығар. Сондықтан сөзіміз өлген жоқ деп ойлаймын. Бірақ айтыс үшін халық керек бәрібір. Қай жерде. Жақсы, жаңа сіз айтып жатсыз ғой, кейбір өзінің сөздерін ерекшелігімен өткізіп жіберетін ақындар өткізіп жібереді дедіңіз. Мысалы, біз бала кезде көретін айтыскер ақындардың ішінде Қуаныш Мақсұтов ағамыз, қателеспесем, Сары тентек деген атқа ие болған, өзінің ерекше бір қимылдары болды. Одан кейінгі Айтақын Бұлғағұл ағамыз сахнада былай айтқанда билеп отыратын. Одан кейін Шорабек Айдаров ағамыз бар, өзінің ерекше мақамымен есте қалатын. Бертін келе қазір сіздердің қатарларыңызда Шалқарбай Құлдасаров жүр, батыс өңірінен шыққан, билеп отырып айтысатын ақын. Тағы сондай Аспанбек ағамыз бар, ерекше киіммен, ерекше былай айтқанда сыртқы формасымен халықтың есінде қалады. Тағы біз білмейтін кейбір ақындардың ерекше айтыс алдындағы әдеттері, болмаса ерекше бір әрекеттері бар ма негізінде? Халық көп біле бермейтін, өзінің былай орысша айтқанда фишка дейді ғой, соны айтыс барысында қолданатын. Болмаса сіздің қандай қасиеттеріңіз бар айтыс барысында, айтыс алдында қолданатын? Енді әр ақынның өзінің әдіс тәсілі болады, тактикасы болады. Енді көбісін халықтың алдында халыққа көрінетінін халық біледі ғой енді. Халықтың бірі өзіңіз жаңа айтып өткен ақындардың барлығының сахнада отырысынан ақ сіз олардың әдіс тәсілін, тактикасын байқап отырсыз. Енді бұл жерде Дидарды қосып кетуге болады, Хамитті. Енді қазір есейгесін сәл салмақты айтысып жүр, бірақ бала кезінде осыдан 10 жыл бұрын Дидар ол да билеп отырып айтысатын тұғын. Орында қозғалып отыр. Оның қасында Шалқарбайдың биі жолда қалатын шығар. Кейіннен сол Шалқарбайлардың көріп жүрміз ғой. Бірақ енді айтысқа сахнаға шығар кездегі әр ақынның өзінің бір жүріс тұрысы, дайындығы болады. Мәселен, Ринатта билеп, жаңа өзіңіз айтқандай көзі көрінетін іс-әрекеттері болмауы мүмкін, бірақ ол қарсыласқа бір өршелене қарап, қолын сермеп, Қуаныш Мақсұтов ағамыз сияқты кішігірім бұндай элементтері байқалып қалады мәселен. Ол да бір қарсыласты қорқыту, мысын басуға арналған тактикалардың бірі деп ойлаймын. Өзіміздің облыстан шыққан екі дүркін алтын домбыра иегері Мұхтар Ниязов мәселен. Ол ешқандай билемейді де, қолында сермемейді де, бірақ домбыраны құйқыл жұтып тоқтамай үстіне дүркіретіп нөсерлеткен кезде оның өзі қарсыластың мысын басып сөзінен жаңылысуына алып барады. Бұл да бір қосымша тактика деп ойлаймын.
Ал енді өзімнен сұрап жатсыз, мен енді қарсыласымды бір ойсырата жеңейін, мұнысын басайын, сөзімді былайша өткізіп жіберейін дегенім жоқ. Мен өзім өмірде қандай қарапайым болса, сахнада сондай қарапайым түрімді сақтағым келеді. Салмақты ғана, ешкімді ренжітіп алмауға. Енді жас күнімізде осыдан 10-15 жыл бұрынғы айтыстарымызда жаңа өзім айтқандай, қаттырақ айтып, қыршаңқы сөйлеп, қарсыласымның кемшілігін айтып қалған кездерім көп. Қазіргі айтыста барынша осы тыныштық, достықты бірінші жалау етіп отырамын. Жақсы, тең жүрсең тоқ жүресің дейді ма қазақ? Өзіңіз тілге тиек етіп кеттіңіз. Құдай қаласа осы жақын күндері алтын домбыра, қателеспесем, жылдың қорытынды айтысы болу керек, Мұхтар Ниязов 2 дүркін алтын домбыраның иесі. Ол кісі егер осы алтын домбыраға қатыса ма? Алдағы финалдық кезеңге өтті ма Мұхтар? Өтті, қатысады. Жақсы. Дайындығы қалай? Жалпы айтыс ақындардың осы алтын домбыраға. Егер жерлесіміз Мұхтар Ниязов осы жолы талай бұған дейін де алтын домбыра айтысында мәреге жақындап келіп кетті ғой енді. Қателеспесем де мүмкін былтырғы алтын домбырада Рүстем Қайыртайұлымен шықты финалда, Әрине, егер 3-ші рет алып алтын домбыраны өзіне қалдырса, бұл айтыс өнеріндегі алғашқы тарихқа жазылып Мұхтар ағамыздың есімі. Айтыстың ақберендері секілді, мынау алтын домбыраның нақты иегері секілді. Енді сұрақ, қазір сіздерде былай айтқанда біраз тәжірибелеріңіз бар, айтыстың арғы белгісі бар, 15 жыл шығар, енді 20 жыл мүмкін. Сіздер ізіңізден еріп келе жатқан шәкірттер бар ма? Мен білем, мысалы, Қызылорда өңірінен шығып келе жатқан өткенде ғана сол арнайы отырып тамашаладым. Бексұлтан Орынбасаров па, қателеспесем, Жансая Мусинамен бір айтысын тамашаладым. Мынау Арал өңірінің жаңағы термешілердің мақамына салып тұрып айтысқандағы көзге кәдімгідей көңілге былай келгенде қуаныш ұялататын мақамы да өзі де бәрі бір-біріне сай келіп ақындығы да тамаша екен. Сол секілді шәкірттер бар ма? Сіздерден кеңес алып жүрген, сіздерден былай ақыл алып жүрген, сіздерден бірдеңе үйреніп жүрген? Енді осы ұстаз бен шәкіртке келген кезде кейбір кісілердің түсінбей қалып жататын бір таластар туындап жатады. Бұл менің шәкіртім, бұл менің ұстазым деген сияқты жеке егеленіп алу. Бұл енді осы жаңадан өсіп келе жатқан баланы өсіруге емес, бір өшіруге кейін қарай тарту қалып баратын дүние сияқты. Енді мен мәселен жаңа айтқан өзің Бексұлтан сияқты жігіттерге мен ғана ұстазбын десем, ол да менің қателігім. Сондықтан Бексұлтанда менің ғана ұстазым деп мені егеленіп алса, ол да дұрыс емес. Енді Бексұлтанды сіздің танып білетіңіз жөніңіз бар, өйткені ол республикалық үлкен айтысқа қатысты, Жүрсін ағамыздың қатысуымен, жүргізуімен өткен. Енді Бексұлтаннан бөлек менің бірнеше шәкірттерім болды. Көбісі мектеп бітіріп кетті, ауысып кетті. Жаңадан шығып келе жатқан Жере деген қызымыз бар еді. Осы қыздар айтыста аз ғой. Осы сыр өңірінен шығатын болашақ жұлдызымыз осы шығар деп жүргенде ол шабыт орталығына ауысып кетті, шабыт мектебіне, Астанаға. Одан кейінгі көз алдымда жүрген қазір осы Бексұлтан. Енді Бексұлтаннан кейін Нұржігіт деген секілді оқушы балалар бар. Қазір тәлім алып қасымызда жүр. Ал енді жеке менің шәкіртім деп айта алмауым мүмкін, бірақ осы жергілікті айтыс жыр класстарында оқып жүрген жас жеткіншектердің барлығы үйге келіп, үйге қонып, қасыма келіп, менен ақыл кеңес сұрап, әр айтыс сайын дайындығын пысықтап кететін іні қарындастарымыз бар. Енді оларды да шәкіртім деп есептеуіме болады. Солардың бірі енді жаңағы көз алдымызда жүрген Бексұлтан. Бексұлтан негізі ең алғаш осы айтысқа қатысқанда оны көрген, оның қабілетін ерекше аңғарған алдын ала Айбек Тәңірбергенов деген ағамыз бар, Шежағалы.
сол кісі негізі аңғарып, содан кейін үлкен сайыстарға қоса бастаған. Кейіннен Бексұлтан осы облыстық сайысқа қатысқан кезде маған келді, маған шәкірт болайын деп, содан бастап дайындап, қазір енді соның жемісін беріп жатыр. Кез келген республикалық аламандарға қорықпай, ұялмай қоса беретін бірден бір жүйрік болып отыр Бексұлтан. Енді жаңағы алдындағы сұрағыңыз дайындық қалай деп жатсыз, енді Мұхтар Ниязов сыр елінің атынан шығады, бірақ енді әр өңірді меншіктеп алған тағы да болмайтын шығар. Барлығы қазақтың ортақ ақындары, бәрінің айтатын, бәрінің мүддесі бір. Енді мен Мұхтардың қасында жүргеннен кейін оған таң қалатыным, ол айтысқа дайындалса, сұрапыл айтыстар жасайды, бірінен кейін бірі. Қарапайым дайындалмай барғанның айтыстың өзінде дайындалып барған ақындармен тең, кейде олардан оқ бойы озып отырады. Мәселен, кешегі айтыста енді 20 ақыннан 8 ақын іріктелді ғой финалға. Сол 8 ақын іріктелген айтыста ол 2 айналым жасап, соның өзінде тоқтамай қарсыласқа шақ-шақ үлкен адуынды ақындығын тағы көрсетті. Ал енді осында ол қызметте жүргеннен кейін сол айтысқа дайындалуға уақыт болмаған білемін, дедім, куәмін. Дайындалуға мүлде мұршасы болмай кетіп бара жатқанын білем. Бірақ ана жаққа барды да, ол басқаша дүлей күшін көрсетті. Енді көп ақындардан ондай байқай бермеймін мысалға. Енді елге белгілі көптеген айтыскерлер бар, атын атамай ақ қояйын. Барлығы жақсы дайындықта жүреді, дайындалып жүреді. Ал Мұхтардың бір ерекшелігі, ол дайындықсыз барса да ас жүлдеден дәмелі болады әрқашанда. Сондықтан енді дайындалып барса, егер ертең сегіздіктің финалына тағы да алтын домбыраны алып кетуі мүмкін. Жаңа сіздің бір сөзіңіз өте көңілге қонды да, былай айтқанда шәкірттер мені емденіп алғаны, менің шәкірттерді емденіп алғаны дұрыс емес деп ойлаймын деп. Қазақта бір сөз бар ғой, бір әріп үйреткен ұстазыңа 40 жыл сәлем бер деген секілді. Ертеде бір кісі ұстаз болып тұрып, өзі балаларға дәріс беріп тұрып, есіктен біреу өткен кезде орнынан тұрып иіліп сәлем бере береді екен. Шәкірттері сұрағым, ағайсыз не істеп жатсыз, ұстаз не қылып жатсыз десе, ана кісі кезінде маған етік тігуді үйретіп еді деп айтады. Сонда әркімнен бірдеңе үйренсең, оны ұстаз санауға болады екенді. Мен де солай ойлаймын, сіздің пікіріңізге қосыламын. Сіз де енді ақындыққа келген кезде өзіңізді мүмкін бір ғана адам болмаса да бірнеше адамды ұстаз тұтқан шығарсыз рухани жағыңыздан. Сол кісілердің ақындық қасиетіне қызығып, еліктеп, сол бірнеше ақындардың сізге дейінгі, сіздің алдыңыздағы аттарын атап кете аласыз ба? Мына кісілерді мен өзіме рухани ұстаз санадым деп. Енді бүгін рухани әңгіме айтып жатырмыз ғой, сондықтан. Дұрыс айтасыз. Біз енді өлең жазып бастағаннан кейін мектептің қабырғасынан аттап еш жаққа шыға алмаймыз. Мектепте менің Күләш, Саягүл, Айгүл деген апайларым болды. Әрқайсысы енді жас ерекшелігіне байланысты ғой. Әдебиет пәнінің мұғалімдері бәрі әдебиетке жақын болды, барлығы өлеңді жақсы көреді. Бізге өлең оқып берген кезде біз ұйып тыңдап қалатынбыз сол апайларды. Содан кейін біз поэзияны, өлеңді жақсы көрген шығармыз. 10-шы класста біз алғаш оқушылар айтысына қатыстық, аудандық. Соған мені дайындаған өзімнің әкем, Тасыбай Әбдиев деген әкем болды, марқұм. Сол кісі енді аудан төңірегінде өзінің авторлық кітаптарын шығарды, елге белгілі ақын болды. Сол кісіден ең алғашқы тәлімді осы өлеңнің құрылысы, ұйқасы барлығын осы әкемнен үйрендім десем болады. Алғашқы айтыстарымы әкем дайындады, оны жасырмай. Одан кейін студент болып Қызылорда қаласына келгеннен кейін енді ол бір ғана кісімен шектеліп қалуға болмайды. Біз ағаларымызды жағаладық, ақындардың үйіне бардық, қондық, үйінде отырып, шай ішіп отырып айтыстық деген сияқты. Осында келген кезде Мамыр Байдәулетов деген айтыскер ағамыз бар. Соның үйінде болатынбыз. Бізде арнайы ақындар мектебі, ақындар класы деген болған жоқ. Олар, ол кісілер оған бір айлық алған жоқ. Біз қайта олардың үйіне барып, жеңгеміздің жасап берген тамағын ішіп, ойнап күліп, қонып сөйтіп кететін тұғымыз. Айдос Рахметов деген ағамыздың үйінде болдық. Және сол жерде айтыскерлермен ғана шектелмей, Дүйсенбек Аяшұлы секілді жазба ақындардан тәлім алдық. Нұрдәулет Махамбетов деген
өзімізбен тетелес 4 жас үлкен ағамыз болды. Ол да кішігірім тәлім тәрбиесін берді. Және осы Мұхтар, Нұрмат, Бекарыс, Нұриманов деген достарымыз бар. Барлығымыз бірге жүрдік. Енді әр өңірге барғанда, мәселен, Шиелге барсақ, Кенжебай ағамыздан тәлім алдық. Жаңақорғанға барып, Әбілқайыр ағамыздан тәлім алдық. Өзіміздің Аралдан шыққан Шынберген Сүлейменовтен тәлім алдық. Шижағада енді көпке біліне бермейді, бірақ осы сыр өңіріне беделді айтыскер ақын ағамыз бар, Қайрат Құлекешев деген, сол кісінің тәлімін алдық. Аралдың Қосшар деген ауылынан шыққан Арқан Оразымбетов деген марқұм болған ағамыз бар, сол кісінің тәлімін алдым өз басым. Сондықтан сіз аттарын ата дегеннен кейін осы кісілер қазір тіліме оралып отыр, ойыма осыларды айтып отырмын. Ал енді бұдан бөлек қосымша көмек сұрап, ой сұрап, ақыл сұрап жүрген ұстаздарымыз көп. Оларды айта берсек таң ататын шығар деп ойлаймын. Жақсы, Ереке, сіз айтыс ақынысыз ғой. Бірақ жаңа бұл сұрақта анаңды жақсы көресің бе, әкеңді жақсы көресің бе деген секілді болып қалуы мүмкін. Бірақ айтыс ақындары жазба ақындарының қаншалықты ерекшеленетіні бәрімізге мәлім. Бірақ сіздер сол айтқандарыңызды қаншалықты жазып жүресіздер. Мысалы, осы айтыстар қазір енді жарайды, видеолар бар, неше түрлі телевидениялар сол жерде сақталып қалады. Ал өздеріңіз кейде бір отырған жерде айтып қалуларыңыз мүмкін, болмаса бір кештерде болсын, осындай сұхбат барысында бір әдемі сөздеріңізді айтып қалуы мүмкін, бірақ соларды жазып, жинап, сақтап жүресіздер ме? Бұл жағына мен өте ұқыпсызбын, оны жасырмаймын. Сұхбат болсын, отырған жеріміздегі жақсы әңгімелер болсын, жақсы шығып кеткен өлеңдер болсын, олардан бөлек мен үлкен айтыстағы айтыстарымды білмеймін. Мәселен, 10 жыл бұрын, мысалға 10 жыл бұрын Ринатпен айтыстым дейді. Сол айтысымды көргім келеді, бірақ ұмытып қалдым, сөзін де ұмытып қалдым, оның видеосы, бейне нұсқасы қай архивте сақталып отыр, оны да білмеймін. Осындай мысалдар менің өз басымда жетерлік. Енді кейін бір оны арнайы бір уақыт жұмсап, соған жылымды арнап сөйтіп тірнектеп іздемесем, осыған дейінгі көп айтыстарымды мен өз басым жоғалтып алдым. Ол жағынан ұқыпсызбын, мойындаймын. Енді бағана сөзіміздің басында айтып кеттік қой, мысалы, айтыскерлер мен жыршы термешілер одағының мүшесі деп. Жыр терменінде шығаратын қазіргі енді ақындар ғой, былай келгенде. Сол тұрғысынан алғанда, мына жыр терменінде сыр елі бір үлкен ордасы ретінде санаймын өз басым. Қазіргі сондай бір тәрбиелі, былай айтқанда мағынасы бар, үлкен көлемді терме жазып жүрген ақындар бар ма араларыңызда? Жақсы сұрақ. Біз енді мынау айтыскерлер көбіне сол айтыспен алаңдап жүргеннен кейін арнайлап терме жазуға отырмайтын шығар, бірақ әрқайсысының кемінде бір термесі бар деп ойлаймын. Осы неде Түркістан облысында Шымкентте Бекмұрат Анарбаев деген досымыз бар, өзіміз қатарлы. Ол айтыстың әліппесін үйренген жігіт, үлкен айтыстарға қатысқан кезінде қазір шәкірт тәрбиелеумен айналысады, белгілі ұстаз. Яғни сол Бекмұраттың бірнеше осы тыңдармандарға ұсынылған әндері бар, соның ішінде термелері де бар. Енді мен есіме келіп отырғаны қадірлі ата-анаңды тірісінде деген сияқты осындай бір термелер бар, елдің аузында жүрген. Одан бөлек өзіміздің облысқа келетін болсақ, жаңа өзім айтқан Айбек Тәңірбергенов деген жырау ақын ағамыз бар. Жырау дейтініміз ол өзінің термелерін өзі жазады, насихаттап айталады, әндері де бар, жырлары да бар. Осы кісінің бірнеше дастандары бар, мәселен. Өзіміздің жаңағы Мамыр Байдәулет деген ағамыздың Жолбарыс деген термесі, дастаны терме болып, бүкіл республикаға танылып, айтылып жүр. Енді сондықтан мен жай ғана мысалдар келтіріп жатырмын. Сондықтан әр айтыскердің ішінде бір терме бар ғой деп ойлаймын. Өзімде бір-екі терме жазғаным бар. Сондықтан сенімен айтып отырмын. Жақсы. Ереке, осы тұста жаңағы
жолбарыс термесін айтып өттіңіз ғой, қателеспесем, мынау жайын мен жолбарыстың шайқасы туралы деймін. Жақсы, енді осы кезде бір жағынан тілге тиек етіп кетейік. Кейбір жандар білуі мүмкін, кейбіреулері білмеуі де мүмкін. Қазіргі мына YouTube желісінде елдің көңілінен шыққан Дидар Хамиевтің орындауындағы ана туралы жыр терме, ол сіздің жырыңыз, сіздің туындыңыз. Осыны кейбір кісілер нақты ақпарат білмейді, Дидардың өзінің шығарған деуі мүмкін. Енді ол оқиғаны мен білетін болсам да, тағы мына жерде біздің оқырмандар көрініп отыр, белсенділік танытып жатыр. Сол кісілерге бір оқиғасын айтып өтсеңіз. Қалай болды шығу тарихы? Мейрамбек Бесбаев Бозторғайды айтып ең алғаш экраннан көрінгенде бәрі жылап, Мейрамбектің тағдырына алаңдап сөйтті ғой. Мейрамбектің өзі жазды деп ойлап қалдым. Мейрамбек жетім бала екен деді. Сол сияқты елге алғаш осы термин танытқан Дидар болғаннан кейін барлығы Дидар солай елестетті, солай қабылдады. Бірақ енді ол Дидар айтып бастаған жоқ, оны өзім бастап айттым, жарыққа шығарғым келді. Ол кезде MP3 деген кезі, видео ештеңе көрінбейді. Сонымен телефондарға таратып, барынша әлімізше көрсеттік. Сонымен қасымызда жүрген айтыскерлер, өзіміздің облыстың айтыскерлері, бәрі жаттап алып, жүрген жерінде айтып, насихаттап жүрді. Тойда, астарда деген сияқты. Сөйтіп бір күні осыны Дидар ұнатып қалып, мен де айтайын деп, айта ғой дедім. Сонымен ол да бірнеше жерде айтты, енді бір сәті, сабақ дейін сәтімен дейді ғой. Қарағандыда бір облыстық жастар айтысы болып жатады да, Дидар оған қатысушы емес, көрермен жай. Сөйтіп арасында үзілісте осы термин айтып шығады ғой. Сол Қарағандының операторлар арқылы таспаға түсіріледі, одан YouTube-ға салынып кетеді, оны Дидардың өзі де білмей қалған көпке дейін. Кейіннен барып маған хабарласады, YouTube-тан таралып кетті, бәрі Дидардікі деп айтып жатыр. Енді ол таралып кеткеннен кейін барлығы енді Дидарға жазып жатыр ғой, арнау лебіздерін. Ол Дидар оқымағаннан кейін білмейді. Сөйтіп уақыт өтіп кеткеннен кейін барып ол авторы Әбдей Бержеңіз сыр өңірінде тұрады деп кейіннен айтты, бірақ оны естігендер ғана есінде сақтап қалып, естімегендер әлі Дидардікі деп айтып жүр. Оны кейіннен осы бір-екі жерлерге осы анаға сағыныш термесін айту үшін шақырған жерлер бар. Осы Қызылорданың өзінде сол термені айтайын деп, домбырамды шертіп бастаған кезде Дидар Хамиевтің термесін айтайын деп жатсыз ба деп сұрайтындар бар. Қазір енді ол серияда. Енді ол жақсы нәрсе, ол елдің арасында жүрсе, басты біздің жеңісіміз сол деп ойлаймын. Мен Дидардың атында аталды, менікі болмады деп ешқашан айта алмаймын. Айтқым да келмейді. Бастысы елдің аузында жүрсе болды. Ал енді жаңа оқиғасына келетін болсақ, сонау Арал теңізінің жағасында Бөген деген ауыл болды. Қазір де бар, ауылымыз бар, бірақ теңіздің табаны бізден алшақтап кетті. Табанында құм бар, сол құмды кешіп жүріп өскен балдарымыз. Сөйтіп мен 6-шы сыныпта қыркүйек айында спорт залда дене шынықтыру сабағына дайындалып сапқа тұрып атамыз. Сол кезде дене шынықтырудан беретін ағайын келеді де, ержеңіс үйіңе қонақ келді, киініп қайта қой деді. Сөмкеңді алып ал, үйіңе қайта қой деді. Мен сол кездегі баланың мектептен шығып үйге дейінгі барған сезімін жеткізгім келді. Ол қонақ кім болды екен? Қандай қонақ келсе де мен ата-анам сабақтан қалдырмайтын еді ғой. Бірінші рет мен сабақтан сұрап отыр, неге өйтті екен? Ол қонақ кім болды екен деп, осы ішкі толғанысын өлең болып 11-ші сыныпта жазылды. Ол жазылмай қалуы да мүмкін бе? Жаңа өзім айтқан 3 апайдың 11-ші класста беретін Сермаханова Айгүл деген апайымыз ана туралы шығарма жазыңдар деп берді бізге. Сол кезде осыны өлең қылып өстіп бастап кеттім, ойымдағы толғанысымды. Сөйтіп ол жазылып, дәптерге жазып, оны апайымызға тапсырып кетіп қалдық. Оны мен ұмытып кеттім, жаңа өзім айттым ғой. Өзімнің жинағы, өлеңдерімді, айтыстарымды жинауға сызымды. Сонымен бірінші курсымда қалада оқып жатырмын. Сөйтіп, өзіміздің мына жақтағы ұстаздарымыз өлеңдерімді көрді, тыңдады. Сені Сырбойы, облыстық Сырбой газетін шығарайық. Қази Данабаев деген ағаңа бар деді.
Сөйтіп Қази ағамызға бардық. Бір-екі өлең көрсетті. Мына өлеңдерің аз болады, тағы да өлеңдеріңді әкел, сыр бойының бүкіл бір бетін толтырамыз деді ғой, менің өлеңім. Сосын өлең жинау керек болды да мен ауылыма бір каникулда барып, Айгүл апайыма барсам, үйіне ертіп бардым. Сөйтті де жаңағы дәптерді берді ғой маған. Сөйтсем жаңағы анаға сағыныш кітаптардың арасында менің бір түйір жап-жасыл кішкентай дәптерім тұр. Өстіп ол өлеңім өлмей, өстіп құлақтан құлаққа жетіп жатыр. Жайы бар. Жақсы, рахмет. Мүмкін сол Айгүл апайыңыздың да былай айтқанда көрегенділігі шығар, сол сіздің өлеңіңізді кітаптардың анау Мұхтар Шахановтың бір өлеңінде бар ғой, анам алғашқы кітабымды абай жолымен бірге қатар қойды деген. Сол секілді сіздің дәптеріңізді сол кітаптардың арасында қоюы сіздің ақындыққа деген бетбұрысыңыздың алғашқы бастаулары шығар. Ереке, мынау енді бүгінгі бізге бір сағат уақытыңызды бөліп сұхбатқа шыққаныңызға мыңда бір рахмет. Шығармашылық табыстар тілейміз. Отбасы айналаңыз аман болсын. Енді бүгін жалпы құндылық деп жаттық қой, айтыс туралы айттық, өзіміздің құндылығымызды айттық. Бұның барлығы жастарға кішкене болса да қазір рухани әңгіме болсын, тәлім тәрбие болсын. Абайдың өзі де алғаш қарып сөзін жазған кезде айтпай ма, оқыған, тоқыған алар, керек емесін тастар деп. Біздің бүгінгі әңгімемізде өзіне керектісін алар оқырмандар. Енді айтыскер ақын деген атыңыз бар, осы эфирді бір шумақпен түйіндесеңіз, сонымен сізге де бізге де сәттілік тілейміз. Жақсы, домбырам жоқ, домбырасы айта берейін ба? Бір шумақпен түйіндейсіз. Айтыскер болып біз бала күнімізден, талайларды ертбек ізімізден, жастарменен шақырған бұл сұхбатқа айналайын Сәндібек інімізден. Бәрекелді. Рахмет. Рахмет Ереке, шын жүректен. Бүгін шынымен де пайымды пікірлер айтылған, тұшымды әңгімелер болған бір сағат уақыт өз мәресіне жетті біздегі. Сізде тек қана жақсы жаңалықтар күтеміз. Жүлделерді иемдене беріңіз, шабытыңыз ешқашан шайқалмасын, шырқала берсін. Сыр елді, жыр елі өркендеп дами берсін. Қош сау болыңыз. Рахмет сізге. Рахмет, сау болыңыздар. Шақырғандарыңызға рахмет үлкен.